АКШ шекарасына оңтүстік және орталық Америка елдерінен ағылған заңсыз мигранттардың нөпірі күн өткен сайын артып барады. Билік өкілдері соңғы 20 жылда бұндай жағдай алғаш рет орын алғанын айтады. Келімсектердің арасында Мексика, Гватемала мен Гондурас елдерінен шыққандар көп. Сапарға жаяулатып шыққандар жол бойы талай қиындықтарға тап болады. Тіпті Мексика аумағында қарақшылардың шабуылына тап болып жатқандар аз емес. Бұл аздай қаскөйлер ересектерді ғана емес, балаларды ұрлап жыныстық және еңбек құлдығына сатып жатыр. Жерлестеріме жолға шығардың алдында мың рет ойлануларыңды сұраймын. Бұл айтуға ғана оңай. Шын мәнінде өлім аузынан қалай аман қалғанымызды түсінбеймін. Өзге елде өмір сүру де қиын. Басымыздан талай сынақтар өтіп жатыр. Өте қиын, ақшамыз да жоқ. Жолда түгімізді қалдырмай тонап кеттім. Гватемаладан шыға алмай қалдық. Тіпті тәртіп сақшыларының өздері бізді тонап жатыр. АКШ үкіметінен саяси пана сұрағандардың қатары өткен жылдың сәуірінен бастап күрт арта бастады. Билікке Джо Байден келгелі Америка аумағына кіруді екінің бірі армандай бастады. Діттеген мақсатына жетпек болғандардың сапарға шыққан соң коронавирус пандемиясы мен табиғи апаттар жағдайларын одан бетер қиындата бастады. Мигранттарға аяушылық танытып жатқандар жоқ. Тақауда АКШ-тың шекара бақылау қызметі 150-ге жуық босқынды Мексикаға депортациялады. Ал ақпан айында 100 мыңнан астам адам еліне қайтарылған. Тіпті шекара бекеттерінде адамның көптігінен қызметкерлер абдырап босқындардың төл құжатын тіркеп үлгермей жатыр. Рейнос аумағынан өткен соң АКШ-қа кірдік, алайда бізді Америка аумағынан шығарып жіберді. Ешкімнен сұрамай-ақ көлікке отырғызып, әуежайға бардым. Техас штатынан Эль-Пасоға бардық. Балашағамызбен мыңдаған шақырымды артта қалдырып, кейін қайтамыз деп ойлаған жоқпыз. Бұл жағдай әсіресе балаларға қиын соғып тұр. Мәселен, кәмелет жасқа толмаған заңды қараушысы жоқ балғындар арнайы орталыққа жөнелтіледі. Бүгінде бұндай изоляторларда 5000-ға жуық мигрант бала бар. Тәртіп сақшыларының айтуынша, олар тұрған жерде еш жағдай жасалынбаған. Санитарлық, гигиеналық талаптар нормаға сай келмейді. Бұндай дағдарыс бұрын соңды болмаған. Балалардың тұрып жатқан жерін өз көзіммен көріп қайттым. Жасөспірімдер ата-анасыз жүр. Қастарында жанашыр жан жоқ. Алдағы тағдырлары не болады? Оларға қандай жағдай жасалынады? Сұрақ көп, жауап жоқ. Заңсыз мигранттардың мәселесі өзге елдерде өзекті. Тақауда Түркияның Измир провинциясы жағалауында апатқа ұшыраған 158 мигрант құтқарылды. Таяу шығыстан шыққан босқындар Эгей теңіз арқылы Грекияға жетпек болған екен. Абырой болғанда адамдардың барлығы дін аман. Осы кәрі құрлыққа жол тартқан Африка елдерінің тұрғындары да теңізде апатқа ұшырап жатыр. Гран-Канария аралының маңында 52 мигрант Испанияға жеткізілді. Арасында жарақат алғандар да бар. Дәрігерлер суық тиген қыз баланы өлім аузынан аман алып қалған. Мамандар 10 адамды ауыр халде ауруханаға жеткізді. Зардап шеккендердің алтауы бала екен. Жамбыл, мендегі ақпарат осы, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, арайлым.